Бүгін Қазақстан астанасында қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Оған арнаулы қызмет басшылары, министрлер қатысты. Кеңестің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев, ал президент Қасым-Жомарт Тоқаев бұл кеңеске мүше. Осы ретте осы қауіпсіздік кеңесінің басшылық қызметінде болған 90-шы жылдары саясаткер Төлеген Тілекұлымен аз кем әңгіме құрмақпыз. Төлеген Тілекұлы, бұл қауіпсіздік кеңесі деген жалпы қандай орган? Бұл органның сіз қызмет атқарған кезеңмен қазіргі уақытпен салыстырған кезде статусы қандай қазір? Ол уақытта қауіпсіздік кеңес тек кеңес беру органы еді. Қазір қауіпсіздік кеңестің құзырет құқы өте биік. Жоғары ол Назарбаевтың өзіне байланысты, президенттіктен кетіп соған әзірленгенге байланысты оның құзыретті құқын өте үлкейтті. Өте үлкен, қазір ықпалы да мықты, ол бірақ қауіпсіздік кеңестің қазіргі жағдайы күші барлығы Назарбаевқа байланысты. Ол Назарбаев болмаса, ол жерде ол ондай мықты орган болмас еді. Назарбаев өзі биліктен нақты кеткісі келмегеннен кейін барлық жаңағы биліктің тармақтарының барлық мүмкіншіліктерін, нақты мүмкіншіліктерін сол жерге жинап отыр өзінің қол астына. Оны өмірде көрсетіп отыр, жаңағы министрлер де тікелей соған бағынады. Президенттің өзі қазір органдарды, министрліктерді тағайындау үшін оның рұқсатын алу керек. Қауіпсіздік кеңестің, Назарбаевтың рұқсатын алу керек. Ал олай болмауға тиісті. Президенттің өзінің қолында былай заң конституцияға қарайтын болсақ, президент ешкіммен келіспей ақ та қоя алады. Бірақ соңғы заңдарға байланысты мына қауіпсіздік кеңестің құзыретін мықты жасағаннан кейін, үлкейткеннен кейін қазір мүмкіншілік жоқ ондай. Міндетті түрде кеңесіп отырып, ақылдасып отырып, сол жерден өткізу керек. Бұл қазіргі президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың президенттік лауазымын, қызметтегі өзінің өкілетін шектей ме? Шектейді. Шектейді. Заң түрінде де шектеп отыр, нақты мына шешім қабылдау үшін де шектеп отыр. Қай жағынан да шектеліп отыр. Басқа адам болып санаспаймын десе, ол төңкеріс болады. Оны президенттің құқы бар. Қауіпсіздік кеңеспен ақылдаспай-ақ өзі тағайындауға. Бірақ қазіргі биліктің ұйымдасқаны, қазіргі жаңағы жасалып тұрған жағдай, қазіргі жағдай оған ондай мүмкіншілік бермейді. Қауіпсіздік кеңесін құру және тарату құзыреті ол заң бойынша Қазақстан президентінің құқында. Бұл мүмкіндікті президент пайдаланам десе, егер кеңесті таратады. Бірақ бұл нәрсе жүзеге аса ма деген бір, жүзеге асуы мүмкін бе деген сауал бар. Ол теория жағынан қарағанда, асуы мүмкін. Ондай өмірде болуы мүмкін. Бірақ нақты қазіргі жағдайға қарағанда, біздің уақытымызға қарағанда, биліктің бөлісіне қарағанда, жаңағы Назарбаевтың отырған жері оның ықпалына байланысты, оны жасау өте қиын. Тоқаев ондайға бара қоймайтын адам сияқты. Ол келісімде бар, жаңағы басқа да жағдайға байланысты. Оған бармайды да өзі, баратын қазіргі жағдайда көп емес, шын айту керек. Экс-президент Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясының төрағасы және оның тағы бір үлкен қызметі осы қауіпсіздік кеңесінің төрағасы. Осы орган арқылы ол билікте неге кетпей отыр? Ол қарапайым тілмен айтқанда биліктен айырылған барлығынан жұтырып алады, барлығынан ұтылады, жоққа шығады деген түсінік бар халықта, былай жалпы тілмен айтқанда. Сол себептен ол қазір Назарбаев кетпейді де, кете де алмайды, кетуге қорқады. Ол кісі шын айту керек ешкімге сенбейді. Осы қауіпсіздік кеңесіне байланысты Азаттық бұған дейін Қазақстан президентінің көмекшісі Ерлан Қаринмен сұхбаттасқан. Әріптесім Қасым Аманжол сол кезде Қазақстанда екі билік бар ма деген, қос билік бар ма деген сауалды абсолютті түрде жоққа шығаруға тырысты ол кісі. Сіз бұл сұраққа қалай жауап бересіз? Заң түрінде жоқ, нақты өмірде ол бар. Қалай болғанда да ол билік бөліскеннен кейін Назарбаевтың ықпалы мықты. Мына кеңес құрылымы арқылы, қауіпсіздік кеңес арқылы көп мәселелерді шешіп отыр. Онымен міндетті түрде ақылдасу керек.
жаңағы барлық шешімдерді тағайындайтын шешімдердің барлығын сол қауіпсіздік кеңес арқылы өткізу керек деп заң қабылдады. Енді заң қабылданған заңды аяққа басуға болмайды ғой, оны Тоқаев те біледі, ол ондай қадамға барғысы да келмейді. Ол болашақта қазірден бастап барлық заңды таптап жаңағы еш бірде бір заңмен санаспайтын болсақ, ол болашақта Назарбаевсыз да аппаратты үйренеді, халықты үйренеді, барлығы басшыларды үйренеді, заңды сақтап керек емес, заңды таптауға болады деп. Сол себептен ондайға баруға болмайды. Ол жауапкершіліктің бір түрі. Тоқаев оны жақсы біледі. Түбінде ол сезініп отыр, біліп отыр. Ана кісінің уақыты кетті, жәлеуде бәрібір кетеді. Бір жыл болсын, үш жыл болсын, бес жыл болсын, уақыт Тоқаевқа жұмыс жасайды, болашаққа жұмыс жасайды. Сол себептен оны қазір төңкеріс жасамай, өзі бабыменен, өзі ретіменен келеді деп, оның есебі солай. Қай қадам жасағанда да, қандай өзгерістер жасағанда да, біз ойымызда істеуіміз керек, ол тәуелсіздігімізге, мемлекеттілігімізге зиян келтірмей ма. Сол бірінші орында болу керек. Конституцияның президентке беретін құзыреті бар, және қауіпсіздік кеңесі туралы заңның Назарбаевқа беретін өкілеті бар. Осы дүние, осы билік бұтақтарының екіге бөлінуі бұл қоғам үшін қаншалықты тиімді, қаншалықты не зиян тигізіп отыр? Ол шын айту керек, қоғамға әсері көп емес. Ол мысалы үйтіп бөлінбегенде де белгісіз Тоқаев үлкен реформаларға бара ма, бармай ма. Ол мысалы ойлайды, екіге бөлінгеннен кейін қауіпсіздік кеңеске барлық билік, нақты билік кетіп қалғаннан кейін ол жол бермей отыр деп. Ол олай болмағанда ол басқа бір кеңес тауып, басқа бір орган құруға оның ақылы қулығы жетеді. Мысалы қауіпсіздік кеңес емес, мен ойладым, сен жаңағы сұрақ бергенде, ол ұлттық кеңес дейді де, сол жерге жаңағыларды кіргізеді де, заң қабылдайды да, кетерінің алдында сондай қулық жасар еді. Ол ондайға шебер адам, алдын болжап жаңағы жоспарлап жүретін адам. Көп жылдарға алға президентте құзырет құқы өте мықты. Шешейін десе, иә, қабылдайын десе, қайда бір шешімді ол қолында. Оны ешкім оған тыйым сала алмайды. Ол қауіпсіздік кеңес болсын, басқа болсын, ешкім. Біздің құрылған саяси жүйемізде президенттің қолында барлық билік бар. Парламент емес, сот жүйесі емес, басқа емес. Қоғамдық, жаңа азаматтық қоғамда емес, мысалы, бақта емес, президентте. Солай ұйымдастырған билік бізде. Оны пайдаланғысы келген адам пайдаланады.